Армысыздар ардақты ағайын, эфирде заң және қоғам бағдарламасы, студиямызда қонақта Семей қалалық сотының төрағасы Нұржан Бейбітбекұлы. Нұржан мырза, студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді бүгінгі тақырыбымыз жылжымайтын мүлікті сыйға тарту мәселелері. Қандай заңмен реттеледі? Осыдан бастасақ. Енді біріншіден әрине құқықтық қатынастар, қылмыстық, азаматтық, басқа да жаңа салаға қатысты банктік салалар, басқа да заңнамалар, әрине олардың бастауы қайнар көзі ол ата заң, конституция. Ата заңда азаматтардың құқықтарына қатысты, жеке мүліктік құқықтарына қатысты, оның ішінде бүгінгі біздің тақырыпқа қатысты мәселеде тиісті көзделген өзінің арнайы баптар бар. Ешкім соттың шешімінсіз өзінің мүлкінен айырыла алмайды. Айыруға болмайды деген мәселені конституциялық қағида ретінде бекітіп қойған. Әрине азаматтық құқықтық қатынастар болғаннан кейін бұл барлық әлемде бар қағидаға байланысты. Бізде азаматтық кодекс бар. Жалпы ерекше бөлімнен тұратын аталған кодекс өзі азаматтық құқықтық қатынастарды реттейтін бірден-бір негізгі заңнамамыз. Осы заңнама арқылы азаматтардың мүліктік құқықтары, мүліктік емес жеке құқықтарын барлығы осы заңнаманың төңірегінде реттеліп отырады. Содан кейін әрине мына азаматтық заңнама болғаннан кейін, азаматтық құқықтық қатынастар болғаннан кейін, бұның бір ерекшелігі азаматтық құқықтық қатынастар өте үлкен, өте көлемді заңдармен реттеледі. Бір ғана мысалы мүліктік құқыққа қатысты, оның ішінде жылжымайтын мүлікке қатысты алатын болсақ, айталық мысалы жердің өзіне алатын болсақ, ол жерде жаңағы ата заңымыздан бастап азаматтық кодекс, жер кодексі, әртүрлі жергілікті атқарушы органдардың қабылдайтын қаулылары, үкіметтің қабылдаған тиісті қаулылары барлығы бұл құқықтық қатынастарды реттейтін заң нормалары болып табылады. Сондықтан азаматтық құқықтық қатынастардың ең бір ерекшелігі сол, бұнда қолданылатын заңнамалардың саны өте жоғары, өте көп. Ең басты әрине бұл жерде бұны дұрыс түсіну керек. Бір заң бір заңды қайталауды емес, не болмаса бір құқықтық нормативті құқықтық акті екінші заңды қайталап отыру емес, бұл соны толықтырып отыруында. Мысалы азаматтық кодексті айтатын болсақ, жаңағы мүліктік құқықтарына қатысты мәселеде жоғарғы соттың нормативтік қаулысы бар. Меншік құқығын қорғауға қатысты сол нормативтік қаулылар осы заңда қолданылуы тиіс ережелерді толықтырып отырады. Осы арқылы біздің құқықтық қатынасқа түскен тұлғалар өздерінің әргі перспективалы бағыттарын, әргі жоспарларын, нақты ұстанымдарын айқындап соттың алдында, не болмаса сотқа дейінде осы мәселелерді реттеуге мүмкіншіліктері бар. Қаншалықты жиі бұзылады бұл баптар? Енді мен кейде мына заңгер ретінде бір нәрсені байқаймын. Кейде бір азаматтардың құқықтық қатынастарға түсуінде жасалған мәмілелерге қарап біздің қоғам соншалықты құқықтық сауаттылығы жоғары дамыған қоғам ба деп ойлап қаламыз. Неге? Өйткені жаңағы жасалатын мәмілелердің алуандығында небір құйтырқы мәмілелер жасалып жатады. Соны тіпті қылмыстық іске де әкеліп жатады. Өкінішке орай кейбір азаматтар соған өздері селқос қарап барады. Біреулер соны біліп тұрып барады. Сол мәмілеге. Үшіншілер әрине алданып барады. Жаңағы соңында оның әр жағы мәнін түсінбей, осы жасағаным дұрыс болар деген сияқты мән бағынамен азаматтар сондай құқықтық қатынасқа түсіп жатады. Соған қарап мен ойлаймын, кейде біздің азаматтар сондай құқықтық жаңағындай бір ұстанымды дұрыс ұсталмай, қоғамда бір бар бұрыннан келе жатқан бір қағидаларды бұзып жаңағыдай негізсіз мәмілелер жасап жатады. Осындай реттер өте жиі болып кездесіп жатады сот практикасында. Ең басты енді бұл жерде бір айтатын мәселе бар. Ең бастысы бір нәрсені түсіну керек. Азаматтарымыздың мәмілеге түскеннен кейін мәмілені азаматтық заңнамада бір қағидалы принцип бар. Егер заңсыз мәмілені жасауға өз еркімен баратын тұлға болатын болса, сол жасаған мәмілесі қанша жерден заңсыз болса да, ол мәміле заңды деп танылуы мүмкін. Неге? Бірақ нәрсе жатыр әр жағында. Олы мәмілені таңдап алған кім? Мәмілені таңдап алған жаңағы мәмілені жарамсыз деп соттан сұрайтын, не болмаса мәмілені бұз деп сұрайтын тараптың өзі. Сондықтан азаматтарымыз түсіну қажет. Мәмілеге құқықтық қатынастарға түскен кезде, мәмілені жасасқан кезде, бұл мәміле жалпы заңмен көзделген ба? заңдық тәртіп тәртібі бекітілген бе, ережесі бар ма деген мәселені түйсікке түйігі. Көп жағдайда азаматтар бірақ қана бір үлкен бір мысал болады, кейде мысалы жаңағы үйді сату үшін нотариуске төленетін ақының көлемі жоғары. Енді қазір оның да бір баламалы әдісін заңнама бекітті. Қазір үйлерді сату үшін нотариусқа бармай жаңағы тіркеуші органдар бар ғой, қазіргі мынау азаматтарға арналған үкімет дейтін жаңау деп жатамыз. Осы ұйымдарға барып жүгініп екі тарап өздері сол жерде келісім жасауға болады. Оның сомасы азырақ. Ал енді азаматтар кейде осындай бір әрекеттері жасамау үшін, нотариусқа бармау үшін, оған ақы төлемеу үшін, не болмаса жаңа тіркеуші орынға барып уақыттарын бұзбау үшін кейде осы мәмілелерді қолхат арқылы жасайтын кездері болады. Мен осындай қаражатты алдым, тіркегеннен кейін берем, не болмаса құжаттары дұрыс емес, соны қолхатқа жазғызып алады, жаңа қаражатты алдым, үйді сатқызып алып, ол азамат ертең үйдің дәу құжаттарын рәсімдеп бере ме, бермей ме, ол бір мәселе. Жалпы қолхаттың заңды күші бар ма? Енді біз де мынандай нәрсені анықтауымыз керек. Біз қолхат әрине азаматтық кодекстің 157-ші бабына сәйкес, 152-ші бабына сәйкес қолхат бұл дәлелдеме болып танылады. Қолхат арқылы азаматтар өздерінің тиесілі мүлікке қатысты құқығын даулауына мүмкіншілігі бар. Бірақ тағы мәселені мен қарауымыз қажет. Бұл қолхаттың жазылуға не себеп болды? Ол бір әңгіме, екінші әңгіме. Сол қолхатты жазылғаннан гөрі белгілі бір мерзім беріп, жаңағы біз кепіл пұл дейміз ғой, мына задатық деп жиі қолданып жүреміз. Осы кепіл пұлмен рәсімдеген дұрыс пе? Нотариуске барып, кепіл пұлдың мерзімін көрсетіп, бір жылға жетпа мерзім жаңағы. Оның әртүрлі проблемалары болады. Енді мен ойламаймын, кейде енді азаматтар кейде соған еріксіз барып жатады. Біреулер енді еріксіз барып жатады не үшін? Ана үйдің сатып алатын үйдің құжаттары дұрыс болмай жатады. Не болмаса, жаңағы төлеп беретін қаражаты қолында болмай тұрады. Содан кейін жаңағындай мәмілелерге барып жатады. Енді біреулер барлығы дұрыс, құжаттың барлығы бар, бірақ жаңағыдай қолхат жасап жатады. Не үшін? Егер құжаты дайын болса, қаражаты жеткілікті болса, жаңағы мен айтқан нотариусқа барыңыз, не болмаса жаңағы тіркеуші орынға барып, соны тиісті рәсімдеуге болады. Әрине, сот практикасында жаңағы қолхатқа негізделе отырып, азаматтар сол үйге деген екі тәсілі амалы көрсетілген. Бірінші, жаңағы мәмілені жарамды деп тану, демек мәмілені болды, мәміле жасалды, қаражаты төленді, бірақ сол кезде мәміле жасалған жоқ. Қазір сол бұрын үйді сатқан азамат жоқ, үй менің иелігімде деп, ол мәмілені жарам деп тануға мүмкіншілігі бар сот арқылы. Екіншісі бір мәселе бар, кейін кіргізілген сот тәжірибесі, ол да өте дұрыс болды. Азаматтар осы арқылы өзінің мерзіміне қарай меншік құқығын тануға мүмкіншілігі бар. Енді түсінікті ол үшін орысшасын айтайын, признание права собственности силу приобретательной давности. Осы мәміле арқылы азаматтар 7 жылдан ұзақ жаңағы үйде тұратын болса, қолхаты қолында бар болса, жаңағы бұрынғы сатып кеткен азаматтар жоқ. Біздің мысалы шекаралы облыс болғандықтан көп азаматтар Ресейге кетіп қалған, үйлер сол жерде қалған, тіркелмей қалған. Егер сол тіркеліп дұрыс жасалған болса, ол азамат 7 жыл бойы сол жерде тұрып келсе, тиісті салықтарын төлеп келсе, басқа да шартта көзделген жаңағы шарт жасаудың бірнеше өзінің критериялары бар ғой. Сататын адам оның иесі болу керек, қаражат берілу керек, жаңағы қолхат арқылы. Қолхатта жаңағы сатылатын мүліктің түр-сипаты көрсетілу керек дейтін бір талаптары бар. Шартта болуы тиіс талаптар жаңағы қолхатта болу керек. Сонда ғана мүмкіншілігі бар құқығын қорғауға. Бірақ өкінішке орай енді 90 жылдардан 2000 жылдарда бізде өте жиі әлі де кезік келе жатыр. Енді біз 2000-нан бері қарай енді шынның-шынына келгенде біраз құқықтық өз сауатымызды өзіміз ашып, заңнамамыз бар, азаматтық кодексіміз қабылданған жылдар еді, соның өзінде де сол жылдарда осындай мәселелер өте жиі болған. Азаматтар тіркей алмаған, қолдан алмаған. Сондықтан мен бұл жерде қандай сіз жаңа сұрағыңызға қатысты оралатын болсам, қандай мәмілелер жиі, қандай бұзушылықтар болады деген кезде, осы көбіне көп сол жасалатын мәміленің төркінін дұрыс түсінбеуде. Мәселе сонда болып отыр. Кейде бір тағы да бір мысал ретінде айтайын. Жаңағы анау нотариусқа төленетін ақының көлемі жоғары болып, анау сыйға тарту шарты арзандау түсіп жатады. Onun endi kölömünde notarius turağa tölenетін ақысының көлемі азды. Сосын жаңағы сатып алу сатып шартын жасатпай, не жасайды? Жаңағы сыйға тарту шартын жасады. Енді бұлай қарап отырсаңыз, екі бөлек құқықтық институт. Сыйға тарту шарты ол жаңағы ақысыз шарт, безвозмездный деп орысша айтқан кезде, сатып алу сату шарты ол ақылы, возмездный. Ол жерде қаражат беріледі. Үй алынат деген сияқты, осындай мәселердің екеуінің құқықтық ұстанымы екі бөлек институт. Азаматтар осындай бір ғана кішкентай ғана бір жаңағыдай бір мәселе үшін сондай бір шарттарға барып жатады. Ал ертең енді сол шартты даулайын десе, мәселенің мәнісі белгісіз. Бұл жерде не жасалды? Шартта біз мысалы айталық сыйға тарту шарты жазылып жасалған. Ол азамат айтады, бұл сатып алу сату шарты дейді. Міне осындай екеуі ара сосын кикілжіндерінің басталатын сондан. Сондықтан азаматтар шарт жасасуда құқықтық ұстанымды нақты анықтап алу қажет. Нұржан мырза, біз жаңа сатып алу, сату деп жатырмыз, иә, ал енді сыйға тарту мәселесіне енді толығырақ тоқталатын болсақ, жылжымайтын мүлікті бұл жаңағы жер болсын, үй болсын, иә, сыйға тартқанда не істей аламыз? Не нәрсеге біз баса назар аударуымыз керек? Иә. Енді сыйға тарту шартында біріншіден олар ене қандай болмасын мүлік сыйға тарту шартының объектісі болады. Енді мысалы көбіне көп біз енді көп жиі кездесетін мәмілелердің қозғалмайтын мүліктерге қатысты мәселеде. Оның ішінде автокөлікке де жиі болып кетті. Автокөліктерді сыйға тарту, оларды тіпті рәсімдемеу, осы бір проблемалар жиі сотта қозғалып жүрген проблемалардың бірі. Енді сыйға тарту шартында, енді көбіне көп сыйға тарту шартына қатысты автокөліктер ондай көп бола қоймайды. Көбіне мына үйді сыйға тарту, жерді сыйға тарту, қозғалмайтын мүлікке қатысты мәселеде жиі болады. Осы сыйға тарту шартындағы ең басты ескеретін мәселе бұл шарт жазбаша жасалу керек. Сыйға тарту шарты болғандықтан ол заңнамада өзінің көзделген белгілі бір нысаны жаңағы жазбаша түрде жасалу қажет. Біріншіден сыйға тарту шартында жаңағы сыйға тартатын азамат сол мүліктің иесі болу қажет. Соған тіркелуі қажет. Егер ол мүлікке қатысты бірнеше адам жаңағы иегері болатын болса, орысша айтқанда сасобственник дейміз ғой. Онда әрбір адам жаңағы үйді иесі болып тұратын, әрбір меншік иесінің нақты олардың да келісімі қажет болады. Сонда ғана ол үй сыйға тартылып беру қажет. Сыйға тартын жасаса алатын азаматтардың субъектісіне де көңіл бөлуіміз қажет. Сыйға тарту шартын мысалы әрекетке қабілетсіз деп танылған, әрекетке қабілеттілік шектеулі деп танылған азаматтар, не болмаса жаңа кәмелеттік жасқа толмаған балалар мен жасасуға мүмкіншілік жоқ. Әрине білеміз, иә, кәмелеттік жасқа толмаған балалардың ата-аналары заңды өкілдері, жаңағы мынау әрекетке қабілетсіз, әрекетке шектеулі азаматтарға белгіленетін қорғаншы, қамқоршы органдар бар. Оны тиісті бекітеді біздің жергілікті атқарушы органда тиісті қаулысы арқылы. Осы азаматтар ғана ол мәмілеге қатысып, сол мәмілені жасасуға мүмкіншілігі бар. Нұржан мырза, мысалы үйді сыйға тарттық, оны кері қайтаруға бола ма? Мысалы айнып қалды. Иә, енді бұл жерде мынандай екі мәселені қарастыру керек. Біріншіден, тараптардың еркімен мәміле жасалды сыйға тарту шарты. Екі тарап сәлден кейін келісімге келіп, бұл шартты бұзамыз деп келісімге келіп отыр. Заңнама айтады, егер жаңағы мына шарт бірінші түрде қалай жасалса, екінші түрде де дәл солай жасалу қажет. Демек, жазбаша жасалса, мәміле оны жазбаша бұзу қажет. Нотариуске барып, сол шарттың күшін жоюға мүмкіншілігі бар. Әрине еріктілікте бұл екі тараптың. Екінші бір мән-жайы бар, бұл тараптар әрине бір тараптың ұстанымымен болуы мүмкін. Тарап бірінші мәселе, бұл жерде мәмілені жарамсыз деп тану туралы мәселе көтеруі мүмкін. Көп жағдайда біз кездесетін, сот тәжірибесінде кездесетін осы мән-жайлар. Үй сыйға беріледі, сәлден кейін ойланып қалады, не болмаса жаңағы басқа бір ықпалдар болады, ағайын туысымен келісім болмайды, басқасы, содан жаңағыдай сыйға тарту мәселесінде проблемалар туындайды. Біз мына сот практикасында жиі көретініміз бұл ағайындардың арасында. Ағайындардың арасында жаңағы ағасы інісіне, аналары, әкелері, жаңағы балаларының біреуіне, немерелерінің біреуіне, рәсімдейді. Енді ол жерде қазақ болғаннан кейін бірнеше бала бар деген сияқты, бірнеше ағайын туыс бар деген сияқты. Солардың барлығы ықпал жасауы мүмкін. Менің өз сотпа тәжірибемде сондай бір іспен кездескем. Бір үлкен апамыз, сол кезден 80 жаста, сол кісі жаңағы мәмілемен үйді өзінің немересіне сыйға тартқан. Енді кейін келіп жаңағы ол апамыз, ол жаңағы үлкен ұлдың қызы екен, үлкен немересі. Ол жерде тағы да басқа балалары бар, басқа қалада тұратын. Солар осы мәселені көтеріп, дауды неге үйді немереге, ол неге сыйға тарттың деген мәселе көтереді ғой енді үшін деген әңгіме. Содан жаңағы апамызды сотқа дейін сөрелеп алып келген жаңағы балалары. Содан жаңағы соттаса келе, сөйлесе келе, енді жаңағы немересінен де сұраймыз, енді үйді бере салсаңшы. Әйтеуір осы үй мына кісі ертең дүниеден өтетін болса, ол ортақ осы балаларына көшетін нәрсе. Ертең мұрагерлік құқық деген бар деген сияқты. Сөйтіп сөйлесе келе, ойластыра келе, енді түпкі мәнісі белгілі болды. Сол мүлікті, заңды мүлікті бөлуге қатысты мәселе туындады. Жаңағы енді әрине ертең ол үй жаңағы меншікке өзге тұлғаға өткеннен кейін, ол бауыры болсын, ұлы болсын, қызы болсын, немересі болсын, ол кісі сыйға тартқаннан кейін ол меншік құқығынан айырылды. Демек, ол мүлік ертең мұрагерлік массасына кірмейді. Сондықтан содан қорқып жаңағыдай мәселелер туындауы мүмкін, туындап жатады. Содан жаңағыдай біз сол істі медиациямен реттедік. Сол кезде жаңағы үлкен жаңағы апамыз нотариус арқылы өсиет қалдырып, ол үйді барлық балаларына, бір 7 баласы бар екен, бір баласы қайтыс болған, содан қалған немере бар. Сол немеренің атына, қалған жаңа 6 баласының атына жазып қалдырды. Сөйтіп жаңағы шартты екеуара барып өздері бұзды. Сондай бір медиативтік келісімге келдік. Бұл сондай болып жататын нәрсе. Жиі кездеседі. Жақында ғана осындай бір жақын іс болды, осындай осыған ұқсастау шарт жасасқан. Ол жерде шарт жасасқан кезде не болған? Шарт жасасқан кезде бұл үй жаңағы сыйға берушінің елігінен басқа елікке көшпеген. Ол жаңағы сыйға тартушы қалай тұрды сол үйде қалып қойған. Енді сыйға тарту шарты бар, үй сол үйде тұрып жатыр. Ана үйде сыйға алған азаматтар ол үйге қатысты мәселе қозғамаған. Кейін ол жаңағы үшінші сол үйді сыйға алған жақыны ғой, деймін жаңылыспасам, ол үйді басқа біреуге сатқан. Сондай-сондай бір араларында бір мәселе болған, кейін әрине нақсыға қатысты үйден шығару туралы мәселе қозға әкептіреген. Нұржан мырза, жалпы мына келісім шарт жасасқанда екі тарап, мысалы, сыйға тартушы мәміледе нені көрсету керек? Мысалы, мен көзім тірісінде өтеме, әлде мен дүниеден өткеннен кейін ба? Сонда бір баптар бар ма? Енді ол мәселе мынада, ең бірінші шартта, әрине, бірінші мәселе ол мүліктің түр сипатына, жаңағы нақты қандай мүлік өтіп жатыр, кімге өтеді, қалай өтеді. Әрине, оның қай уақытта ол азаматқа өту керек екені заңнамада бекітілген. Шарт жасасқаннан кейін ол азамат жаңағы үйге дейін сыйға беруші өз құқығынан айырылады. Өзінің еркімен жаңаға екінші тұлғаға берді. Енді әрине бұл жерде мына ағайын туыстың қатысында мәселелер болғандықтан кейде біз өкінішке орай шартта ондай мәселе жазбай кетеді. Егер азаматтар оны басқа елікке беретін болса, өзінің жақынына шартта ешкім шектеу қоймайды. Қай уақытта ол мүліктің сол тұлғаға берілу керек екендігін. Тұрды, кейін жаңағы үлкен кісі болатын болса, өмірінің соңына дейін, мүмкін белгілі бір жағдайы болатын болса, ол кісі басқа өңірге көшкенге дейін, сол үйде тұрады. Қалады деген бір нормаларды енгізуге толық мүмкіншілік бар. Азаматтар бізде соны бекітпейді, содан кейін жаңағындай осындай дүниелерді жазуды ұмытып кетеді. Иә, ұмытып. Енді оны ұмытып кетеді деп айтуға болмайды, енді көбіне ауыз-бауызы кетіп қалады. Жарайды, тұра беріңіз деген сөз шығады. Жарайды, біз сізге тиіспейміз, апамызсыз ғой жаңағыдай бастайтын әңгімелер болуы мүмкін. Сондай бір селқос әңгімелермен арқасында жазылмай қалып жатады. Енді білмей жазып жатса, енді нұқып-ақып, енді оны әр жағында да, оны нотариуста ертең түсіндіреді, оның құқықтары, жаңағы үйге деген меншік құқық қашан ауысады, үйді қашан босату керек деген мәселелерді. Бірақ өкінішке орай, сол азаматтардың бір селқос, жаңағы екеуара арадағы әңгімелерден жай жаңағыда айтатын обещаниясы айтып қалдырам, бүйтем-бүйтеміз деген мәселелер соңында жаңағыдай сотқа кептірейді, содан жаңағыдай дау басталады. дауға кептіреді. Осындай бір мәңжелері бар, сыйға тарту шартына қатысты. Жақсы, енді бір қысқаша кеңесіңіз. Енді мәміле жасау барысында ең бастысы негізгі алатыны ол заңда бар мәмілені жасауымыз керек. Мәмілені біз егер сыйға тарту шарты болатын болса, ол сыйға тарту шартын жасауымыз керек. Сатып алу сату шарты болатын болса, сатып алу сату шартын. Айырбас шарты болатын болса, айырбас шартын жасауымыз керек. Табиғатына қарай басқа бір құқықтық институтты пайдаланып жасаудың қажеті жоқ. Екінші бір мәселе, егер мүмкіншілігінше, енді әртүрлі жаңа айттым ғой, оны мәмілені жасаса алмауға белгілі бір себептер болады. Ол жаңағы азаматтардың құжаттары дұрыс болмайды, басқа-басқа болуы мүмкін. Ондай жағдайда нотариус арқылы жаңағы мен айтқан кепіл пұл арқылы бекітуге болады, жаңа қазіргі айтып жүрген задатық. Не болмаса, жаңағы нотариус арқылы алдын ала шарт жасауға болады, белгілі бір мерзімге дейін уақытын белгілеп қойып, сол мерзімде ертең шарт жасалады, сол мерзімге дейін қойып қояйық, сосын кейін әрі жасай береміз дейтін мәселеде қолданылып отыр. Ол нені білдіреді? Ол заңдық тазалықты білдіреді. Үшінші, әрине кіммен жасасып жатырмыз мәміле? Сол азамат сол мүліктің иесі ме, иесі емес пе? Соны тексеру керек. Әрине біз ол азамат бір өзі иесі бола тұра жаңағы мүлікті сататын болса біреуге, онда ол мәміле заңсыз. Өйткені басқа меншік иелерінің келісімін алған жоқ. А ол келісімінсіз оны сатуға, не болмаса сыйға тартуға, басқа да мәміле жасауға ешқандай заңдық негіз жоқ. Соны ескеруіміз қажет. Үшінші, әрине бұл жерде бір ескеруіміз қажет. Азаматтар кейде жаңа айттым ғой, сатып алу шартын мен айырбас шартын екеуін жаңағы бағасына қатысты, нотариустағы құнына қатысты мәселеден сатып алу шартын сыйға тарту шарты арқылы жасап жатады. Содан кейін не беріледі? Ол жерде қаражат беріледі. Өйткені бұл жерде негізгі олардың ойы жаңағы сату шарты болды, қаражат беріледі, ал шын мәнінде ол шарт бізде сатып алу сату шарты жасалады. Ал енді ертең ол қаражат берілмей жатса, не болмаса мәмілені жарамсыз деп тану туралы басқа бар негіздер болса, соттар қалай оны байланыстырады? Жаңағы сатып алу шарты мен жаңағы қолхат арқылы алынған қаражатты. Өйткені сатып алу шарты бізде не? Ол ақысыз шарт. Осындай үлкен проблемалар бар сотқа беру кезінде, сондықтан азаматтар ең басты қандай құқықтық қатынастарға түсуде құқықтық ұстанымды, таза ұстанымды сақтау керек, таза шарт жасасу керек. Сонда орысша айтқанда жаңа стабильность гражданского оборота дейді. Азаматтық айналамдағы бір қалыпты процесс жүреді. Жаңдай мәселерге түсіп кетпейді, проблемалар болмайды. Сонда ертең сотқа жүгінген кезде, соттарға келген кезде құқықтарын қорғауға да мүмкіншілік алады азаматтарымыз. Осындай бір негізгі мән-мағынасы бар институттар бар, сатып алу сату шартына қатысты, жаңа сыйға тарту шартына қатысты, осыларды ескеріп жүрген дұрыс болады. Бұл ретте сауатты болған жөн дейсіз ғой. Жақсы, көп рахмет, Нұржан мырза. Қымбатты көрермен, бүгінге айтарымыз осы. Эфирде келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.